ағайын, эфирде сіздерге мәссаған дегізбей қоймайтын Қатира Шапаның өсектеріне негізделген ұзын құлақ бағдарламасы. Назарларыңызды бері қаратып, құлақтарыңызды тұрыңыздер. Бірақ мұндағы ақпараттардың барлығына сене бермеңіздер. Өйткені кейбіреуі жайғана өсек болуы мүмкін. Ал құлақтарыңды тұрыңдер. Ұлы даланың ерке тотайы Төреғали Төрәлі бар емес па? Сол жайлы мынадай хабар келіп жетті. Әнші жол апатынан қаза тауыптымыз. Құдай сақтасын деп шошып отырсыз ба? Уайымдамаңыз, балаларыңыз аман. Инстаграмына тірімін деп өлең шығарыпты. Мың өліп, мың тірілген қазақтың баласы ғой. Мәңгі тірі болып жүре берсін. Айналайын, аман болсын дейді Қатира Шапа. Ал қыздар арасындағы басты жаңалық мынау. Нұрлан Әлімжанов үйленіпті. Оның рас өтірігі белгісіз, бірақ мынадай сурет желіде есіп жүр. Алған әйелі 1997 жылы Қызылорда облысы Қазалы ауданында дүниеге келіпті дейді. Алайда ол жөнінде Нұрланжан инстасына салмады. Шамасы Қайрат Нұртас секілді жасырғысы келген шығар деп күмәнданып отыр. Нұрланжаным жауап берсе екен деп таң атқаннан кешке дейін инстаграмын әндеп отыр Қатира Шапа. Естіп отырсаңыз хабарын бересіз ғой Нұрлан мырза. Басқа жаңалықтарға қарағанда Қатира Шапаның көңілін көтерген мына өсек. Эстрададағы ең сыңбатты жігіт Нұрболат Абдуллин бар емес па? Айтпақшы, Нұрболат пен Әбдіжаппарды апамыз қатты жақсы көреді. Қысқасы осы Абдуллин жан үй алыпты дейді. Қонысы құтты болсын деп жатыр. Нұрболат, көріп отырсаң, қоныс той жасайтын кезде Қатира Шапаны шақыруды ұмытпағайсың. Бір матасын апарып, батасын беріп қайтар. Ал хабарын өзіңе болар. Әлде айтарым бар еді, қап ішіме сыймай бара жатқаны, бірақ анау Қатира Шапам сиыр сау деген. Кеттім мен. Келесіде мүшіне өсектер айтамын. Оларды жіберіп алмайын десең, арна қосылып болсын. Ал жақсы.